Әлемде 1 миллиардтан астам адамның мүгедектігі бар. Ол дегеніміз әрбір алтыншы азамат. Ал Қазақстанда осындай физикалық ерекшелігі бар жандардың жүріп тұруына түрлі жағдай жасалып, инфрақұрылымдар дамып келеді. Десе де, арбаға таңылған азаматтардың сөзінше, шешімін күтіп жүрген мәселелер әлі шаш етектен. Ерекше жандар не дейді? Тілшіміз біліп қайтты. Кембағал жандардың әр күні біз елесет алмайтын түрлі кедергімен қиыншылықтарға толы. Кейде үйден шығудың өзі бір сынақ болу мүмкін. Арайлым Қазмағанбетова өзімен тағдырлас жандармен тығыз жұмыс істеп, олардың діттеген жеріне жетуіне септігін тегізеді. Арайлым қала қарқынды дамып келе жатыр, бірақ кейбір ғимараттарға кіру нағыз экстрим болуы мүмкін деп күйзелді. Бұл жұмыстың мен өзімдік қиыншылықтарда, қызықшылықтарда бар. Өзіме қатты ұнайды жұмысым. Өзім сияқты тағдырластарымнан жаңағы паратын жерлеріне қабылдаймын. Қазіргі кезде бізде заявкалар өте көп. Енді кемшіліксіз болмайды ғой, арасында кемшіліктеріміз бар. Енді пантустар жайында мысалға кемшіліктер бар. Тағдырдың тауқыметін тартып, қоғамда жүріп тұру қиындық туғызатын мүмкіндік шектеулі жандардың алдынан кездесетін кедергілер өте көп. Сол сынақтардың кішкене бір бөлігімен бүгін біз де танысып жатырмыз. Арбамен жүріп тұру шыны керек өте қиын, оңай дүние емес. Қаладағы инфрақұрылым жылдан жылға дамып келе жатыр. Бірақ оған қарамастан кейбір жеке кәсіпкерлер кейбір нормаларды сақтамайды екен. Ал бір нүктеден екінші нүктеге дейін жету үшін арнайы такси қызметін шақыру керек. Ол да кейде бәріне бірдей жете бермейді екен. Ағай, маған көмектесіп жібересіз бе? Қаладағы арнайы инватакси мүмкіндігі шектеулі жандарға үлкен көмек көрсетіп келеді. Алайда бұл қызметтің қауқары мен тиімділігі де сынға түсіп отыр. Қосымша бөлінген қаражатты ескере отырып, қазір қалада 101-лік арнайы көлік құралы жүріп тұр. Бірақ мегаполисте әлі де көлік саны жеткіліксіз. Себебі тапсырыстар күн санап артып келеді. Сондай-ақ арбаға таңылған жандар арнайы пандустардың жоқтығына, ал барының нормаға сай келмейтініне шағым айтады. Қалалық мүгедектер қауымдастығының төрағасы биыл осындай 15 мың нысанға тексеріс жүргізілетінін айтты. Мүгедектігі бар адамдар әрине мына жүріп тұру мәселелері күрделі тұр. Мысалдап айтсақ, мына арбамен жүретін адамдарға өте қиын. Мониторингтар болып жатыр. Былтырғы жылда 7,5 мың объектіні мына үкіметтік қызметтер көрсететін, ода больница, школа, басқа да объектілерді, бизнес емес объектілерді бәрін тексеріп шықтық. Біздің ұсынысымыз бойынша былтыр акимат ол қаражатты көп бөлді сол жұмысқа. Жылдың басында инватакси қызметіне 1 миллиард 159 миллион 890 мың теңге бөлінген. Қызметтің бір сағатының құны жеңіл көліктер үшін 3700, ал арнайы жабдықталған көліктер үшін 4500 теңге. Количество услугополучателей каждым днем растет. Такси қызметін тұтынатындар күн санап артып жатыр. Күніне 5-10 адам қосылып хабарласады. Ересектер мен балаларды қосқанда өте көп адамды қамтимыз. Бұл жоба тірек қимыл жүйесінде ақауы бар адамдарға көмек ретінде жүзеге асып жатыр. Жыл сайын қарқынымыз артып келеді. Биылдың өзінде тағы 24 көлік бөлінді. Қалада инватакси қызметін 2000-нан астам адам пайдаланады. Олардың ішінде 800-і мүгедектігі бар балалар. Жыл сайын бұл қызметке деген қажеттілік артып келеді. Сондықтан келесі жылдың мамырында көлік саны 130-ға дейін арттыру жоспарланып отыр. Әйкерім Пернебек, Ернат Болатбек, Хангелді Ахметхан, Алматы телеарнасы.